Еліміздің оңтүстік аймақтарында да қалың қар жауып, аяз күшейген. Мәселен, Жамбыл облысында ауа райының қолайсыздығына байланысты мектептерде сабақ тоқтатылды. Синоптиктер алдағы күндері сынап бағанасы -33 градусқа дейін төмендейтінін айтып отыр. Қазір сол аймақтағы әріптесім Мерей Байыт бізбен тікелей байланысқа шықты. Мерей, қайырлы күн. Жамбыл облысында соңғы 2 аптада табиғаттың тосын мінезі бірнеше рет байқалды. Әдетте қысы жайлы өтетін өңірде қазір жағдай қалай? Қайырлы күн, қуаныш. Расымен Жамбылда 1 апта бұрын боран болып, қос моно қаланы жарық пен жылусыз қалдырғанын білеміз. Енді артынша қалың қар жауып, аяз күшейіп келеді. Соңғы 3 күннен бері жауған қардың қалыңдығы 20 сантиметрден асып кетті. Ақ ұлпаның тоқтаусыз түсуі шаһардағы көлік ағыны мен қоғамдық көліктердің қатынауын қиындатқан, коммуналдық қызмет өкілдері көшелерді жиі тазартқанмен, жауған қар жолдарды қайта жауып, біраз әбігерге салған болатын. Тараз халқы да мұндай ауа райын күтпеген болу керек. Жазып алынған пікірлерге құлақ түрсек. Осы жылда енді бірінші рет қой енді осындай аяз болған. Бірақ кеше қар жауғанда енді мына коммунальный службалар кішкене шығып, мына жолдарды тазаласа жақсы болар еді. Әрине енді машиналар көп, автобустар да өзі бүгін таңертең өте сирек жүрді. Бізге әкім келіп мына қалдарың қалай депті сұрамайды. Қар қанша күн болды жауып атқан. Центр күреледі, центр. Трактордың бәрі центрда жүр. Біздің районға келмейді. Бері өткен азын бері тұрмын, бірақ ондай тадып өткен машина көрген жоқ. Енді мынандай болса, уақытты тадып тұра бізге жақсы болар жүргінгі. Әкімдіктің мәліметінше, қар тазалау жұмыстарына 47 техника мен 160 қызметкер жұмылдырылды. Олар қазіргі таңда 450 куб қар шығарды деп мәлімет беріп жатыр. Жол тазалау жұмыстары жалғасуда. Үскірік аяз салдарынан күні кеше дайындық сыныптары мен 1-4 сынып оқушылары онлайн оқуға көшкен еді. Енді алдағы 2 күнде 8-ші сыныпқа дейінгі балаларда үйден оқытылатын болады. Олардың онлайнда әлі қанша оқытылатыны белгісіз, себебі төтенше жағдай департаменті аймақта аяз 1 аптаға дейін сақталады деген хабарлама таратып отыр. Облыстың оңтүстігі мен таулы аудандарында тұман түсіп, солтүстік шығыстан секундына 15-20 метр секунд болатын жел соғады. Сынап бағанасы -33 градусқа дейін қатты аяз күтілуде. Студия, мендегі ақпарат әзірге осы. Рахмет, айта кетейік, Тараздан тікелей байланыста әріптесім Мерей Байыт болды. Жаңалықтарды ары қарай жалғастырамыз.